Ё-моё, мә, ноутта отыра беріп басым ауырып кетті, ё-моё. Ё, ноутты көріп отыра беріп. Мә, енді не видео түсірсем болады, ё-моё. Дым идея жоқ шы. Ах дейді, бір житель звондап жатыр ғой чё-то. Е, алло, житель, чё там, қалайсың? Не болды? Е, Нұрасыл, тез, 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 далаға шықшы, бош, бош. Ё-моё, ей, не болды? Ё-моё, житель, тез, тез шықшы дейді. Е, ё-моё, е, не болды, житель? А, айбы. Ах ты. Аяғым. Е, жительдер, не істедіңдер, ё-моё? Айбей. Нұрасыл, сен алдандың, саған пранк. Еш, көрсетемін ғой, жительдер, әлі, ё-моё. Қалай шығамын мен мынадан? Мынау гравиларыңды өздерің жөндеп алыңдар, короче. Қуасыңдар ма, е, жительдер, аяғым ауырып қалды ғой. Сен де бізге пранк жасайтын едің ғой, үндемейміз ғой. Ей, кетіңдерші бар, азанмен жап-жақсы настроенияда тұрасың, өйстіп бұзасыңдар ғой, ё-моё. Е, мынаны жөндеп тастаңдар тез-тез. Е, жөндемейміз, өзің жөндеп ал. Ей, жительдер, кетіңдерші бар үйлеріңе, болды, мақұл. Мә, азанмен, ах, бля, тағы шыға алмай қалдым. Азанмен, ё-моё, нап-нормальный настроениеда тұрасың да, мынау жительдер бүлдіреді ғой, достар, ё-моё. Е, мынау паркур өтілмей кеткенше, паркур өтпегелі де көп болды ғой маған. Короче, ё-моё, жительдер, бірдеңке қылыңдар мынаны. Ой, құлап кете бергенше бүйтейікші, ары тұрсаңдаршы, қайтсаңдаршы болды үйлеріңе. Е, өзім-ақ жасаймын, қайтыңдаршы бар, ё-моё. Басты кетірмей азанмен. Мә, аяғым, аяғым жаман ауырып жатыр. Кете, жительдер, қайт үйге, неғып күліп жатсыңдар? Мә, айбай, аяғым, тез грядка жинауға шығайыншы, ё-моё. Мә, үйде ақша да қалмады, ё-моё, не істесем болады? Тез тез жинап шығайын мен грядкамды. Ары тұрыңдар, ей, жительдер, ё-моё. Мә, тез тез грядкамды жинап тастайын. Мә, тез тез, ё-моё, егіп тастайыншы, тез тез. Бұл жақта, айтпақшы, картошка тұратын еді ғой. Ай, сәбіз дегенім ғой. Тез тез өйстіп өйстіп егіп тастайыншы, ё-моё. Тез тез үйге барып енді анау жительдер кетті ме екен, көріп қайтайыншы, ё-моё. Ей, ана жақта не сундук тұр? Опа, алмаз. Ё-моё, алмаз. Шын ба, анау алмаз. Ішінде алмаз көп пе екен ішінде? Қан, анау алмаз алып алайық. Ішінде алмаз бар ма екен? Ей, факт жоқ, қалай қалай? А, ей. Ах, өле қалайын дедім ғой, ё-моё. Ей, жынды ма анау жительдер, ё-моё. Сәл-ақ қалды ғой. Ей, тайып кеттім. Айбай, аяғым, аяғым. Айбей, аяғым, айбей, аяғым. Шығып кетті ау аяғым, бірдеңке болды. Ах ты. Ей, малдар, сен екенсіңдер ғой істеген. Ё-моё, кейін ответкасын беремін ғой, жительдер, ё-моё. Жительдер, азанмен жынға тидіңдер ғой сендер де бір, ё-моё. Немене күліп тұрсыңдар, ё-моё. Қазір шығайыншы. Шығып әңгіме айтайық. Е, жительдер, сендер қуасыңдар ма, ё-моё? Е, ұрма, е, күлкілі болды ғой, ё-моё. Йоқ, фотоға түсіріп алғандар болса, айырам ше осыны. Е, бәріміз түсіріп алған шығармыз. Айырам, қайсысын айттың, е? Короче, видеоға боқтауға болмайды, бірақ бәрібір ше, жительдер, жыныма тиіп жатсыңдар ше. Азанмен жап-жақсы настроениеда тұрған едім, ё, аяғым, аяғым. Аяғым шығып кетті, енді сендер жауап бересіңдер ма, ё-моё. Айбей, аяғым. Кетіңдер, жительдер, мынау жерді жөндеп кетіңдер, короче. Кетші бар, лох. Е, айырам қазір, житель, көтің қыс. Ах, достар, кешірім сұраймын видеоға боқтағаныма. Бірақ анау жительдер азанмен жынға тиді, ё-моё. Мынақты да жаппаған. Өзім жауым керек, ё-моё. Жай жүріп қалдым, достар, аяғым ауырып аққан соң. Тез тез мына жаққа кейін цемент құйдырып тастайыншы, ё-моё. Опа, ах ты. Алмаз, бірақ менде хотя бы алмаз бар. Ах, жаман ауырып жатыр аяғым, аяғым тайып кетті, достар, ё-моё. Айтпақшы, видео мында жеш. Хей, йо, барлықтарыңызға сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нұр KZ. Қалайсыздар? Короче, достар, бүгін мен азанмен тұрсам, жительдер, короче, азанғы настроениямды бұзды. Короче, азанмен пранк жасайды ғой, аяғым соның кесірінен шығып кетті, ё-моё. Ал сіздер видео басында жерде каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Короче, достар, солай болды азанмен, ё-моё. Видео қосық тұрған болса, көрген шығарсыздар, достар, ё. Айтпақшы, достар, ответкасын беремін деп айттым, иә. Маған бір ой келді, достар, бір ой келді. Анау жительдердің күліп тұрсын, қарасаңыздаршы, терезеден, анау компьютердің қасындағы ноутбук деген. Короче, оларды бүгін кешке тонап кетейін ба? Болды, достар, бүгін кешке тонаймын, короче. Енді кешке дейін күтейік, ё-моё. Мә, ё-моё, ноутта отыра бердім ғой, кеш болып кетті ау, ё-моё. Айттым ғой, далада түн болып кетті. Короче, ё-моё, заттарымды алайыншы. Мынау кирканы, ей, почти маған зат керек емес. Бірақ та біреулер шығып қалса, короче, жоқ қылдырып кетеді. Мыналарды алып алайық, болды, достар, ё. Бүгін менде оружие жоқ, ё-моё, оружие қаяқтан алатынымды білмей жатырмын. Мына жительдер жыныма тиді ғой. Мына, достар, жөндеп қойдым мына жақты. Аналар ана жақты жөндеп кетіп қалған. Аспан әдемі болып тұр, бірақ жительдерді маған. Короче, достар, жительдердің бәрі мэрдің үйінде, короче. Айтпақшы, жительдер, а жительдер дегенде көріп қойған житель, достар, короче, менің үстімнен танымай қалады, достар, короче, мынау, короче, сондай ғой, короче. Мынау жительдің қатысы жоқ ғой, достар. Мынау житель кеше қалаға кетіп қалған. Ал мынау кузницадағы жительдердің, екі житель бар бұл жақта. Қатысы бар, достар, осы жительдердің. Опа, уже бір сундук. Алып кетіп қалайық десе, достар, үш изумруд. Төбеде тағы біреу тұрады, походу, достар, менің ойымша ше. Білдім ғой, достар, ё-моё. Тұрады бұл жақта да. Алты изумруд, алты стак изумруд. Мә, жительдер неғып мэрдің үйінде десеңіздер, достар. Короче, андай айлығын алуға кетті. Мэрдің үйінен көрінбей жай өтіп кетейік, достар, астынан, ё-моё. Тез-тез тонай берейік. Опа, уже тағы сундук. Жительдердің бәрі мэрдің үйіне барады бүгін. Жақсы болды ғой, ё-моё. Тонап алатын болдым. Достар, анау үйде ешкім тұрмайды. Ол үйде, короче, ешкімнің қатысы жоқ анау үйден. Мынау үйде, достар, ешкім тұрмайды, қатысы жоқ ешкімнің. Мына жақта склад екен. Тез жүгір, жүгір. Мэрдің үйінің артынан өтіп кетейік, достар. Көрінбес үшін. Тез, тез, тез болайық, достар, ё-моё. Камерла. Е, жительдер, айтпақшы, тез келіп қалады, ё-моё, айтпақшы. Олар жұмыс істеуге емес, ақшаларын алады да тез келіп қалады олар. Мә, жительдердің ешқайсысы жоқ қой үйлерінде. Мэрдің үйінде өткен бәрі. Ебать, көп жительдердің бәрі. Қаш енді. Жительдер келіп қалады, ё-моё. Мына жақта неғып ешкім грядкасын жинамайды. Мақұл, кейін жин, өтірік ертең түр бердірмей жүре салам. Достар, тез, тез болайық, ё-моё. Тез, тез сундукқа тығып тастайық мыналарды. Міне, мыналарды тез, тез сундукқа қойып тастайық, ё-моё. Жительдер келіп қалмаған шығар, иә. Біреуі мені көріп қоймады. Көріп қоймады деп ойлаймын, ё-моё. Енді, достар, ой, ұйықтайыншы, ё-моё, ұйқым келіп кетті. Ах. Ё-моё, не болып жатыр, ё-моё, құлағым, жительдер шулап жатыр ма, не істеп жатыр, ё-моё? Е, е, мэр, бізді біреу тонап кетті. Ой, қайсы, ё-моё, далаға шығып көрейінші. Мә, ұйқыны кездері ғой. Айтпақшы, достар, мен кеше мэрді тонап кетіп, видеоны өшірмей ұйықтап қалыппын ғой. Мақұл, енді не болатынын көрейік. Жай сөйлейік, достар. Ей, не істеп жатсыңдар, ё-моё, шулап? Е, короче, Расул, сен ше, жительдер тонап кетті дейді ғой. Қаяқтағы мен, кім айтты, ё-моё? Кеше мен шаршап, көзім ауырып ұйықтап қалдым. Мен емес. Е, өтірік айтпашы, сен ғой. Е, қумашы, житель, ойнамашы, қаяқтан білесің, дәлеліңді көрсетші ал. Е, мақұл, мэр, бізді тонап кетті біреу. Е, камераны қарасаңдаршы. Айтпақшы, камера да жоқ екен ғой бұл жақта, иә. Короче, мэр, саған кеңесім: бұл ауылға камера қойып қойса. Короче, мә, жительдер кеше, айтпақшы, мэрге айтуды ұмытып кеттім, кеше жительдер мына жақта ауылды жарып, короче, маған пранк жасаған. Е, жительдер не, е, қуасыңдар ма, е? Е, ол мен де оларға пранк жасап едім, соның ответкасын беріп жатыр. Қоя берің. Короче, кім тонады сендерді, қалай тонады? Е, кеше мэрден ақшамызды алуға барғанбыз, сол кезде мэр бізді тонап, әй, мэрді, мэрге ақшамызды алуға бәріміз барған едік, сол кезде тонап кетті. Ол кезде, ё-моё, білмейді екенмін. Давайсыңдар, жительдер, білмеймін мен, короче. Ох, бәле, азан мен менен көргенше. Сіздермен болған мен, Нұр KZ. Бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Короче, бүгінгі видеода біз жительдерді тонап кеттік. Короче, қош, сау болыңыздар, келесі видеоларда жолыққанша.